Қайырлы күн, бірақ мұнда түн сияқты. Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Бүгінгі тақырып қазақша болғандықтан осы аудиторияда отырған адамдардың қаншасы қазақша сөйлейді екеніне көз жеткізгім келіп отыр. Кім қазақша жақсы түсінеді, қолдарыңызды көтерсеңіздер болады ма? Ага, кто понимает на казахском, можете поднять руку. Түсінбегендер көтермесе болады? О, супер. Ага, жартысынан көбісін көріп тұрмын. Рахмет, қолдарыңызды түсірсеңіздер болады. Менің есім Бақытжан, бүгінгі тақырыптың аты IT қауымдастық құрудағы басты қағидалар. Өз мансаптық жолымды мен Big Four атаулы Pricewaterhouse компаниясына бастаған болатын. Кейіннен мен 2 жылдай Америкада шырайлы Сан-Диего қаласына жұмыс істеген болатынмын. Қазіргі уақытта Senior Product Manager ретінде MyCar-да өз лауазымымды атқарамын. Онымен қоса осы IT академия және IT қауымдастық Product B атаулының негізін қалаушысы болып келемін. Кішігірім глоссарий. Бұл сөздерді кішкене қиынырақ деп есептедік, және де түсініспеушілік болатын болса, аударып берейін. Қауымдастық құру, создать сообщество, 5 қағида, 5 правил, немесе 5 принципов десек білсеңіздер болады. Ынтымақтастық, коллаборация, және де дағдарыс, күйзеліс, және басқа ұқсас сөздер, ол кризис деп білсеңіздер болады. Өзімнің басымнан өткен 1.5-2 жыл бұрын осындай оқиға болды. Мен өзімнің жұмыс орнында қалай ары қарай өсемін, жалақымның өспеуі, түсініксіз кәсіби мамандығында болуым бір осындай нәрсеге тапшы болдым. Өнімге деген және продуктқа деген қалай әсер етемін, соның анықсыздығы, онымен қоса көптеген проблемалармен компанияның ішіндегі жалғыз продукт болғандықтан кейін сол проблемалармен өзіммен өзім жалғыз қалуым, және де өзіммен пікірлес адамдар, яғни единомышленники десек болады, сол адамдардың тапшылығы, сол бәрі бірге маған басыма келе бастады. Сол көптеген проблемалар және мәселелерден кейін өзіме бір сұрақ қоя бастадым. Мен сияқты адамдар тағы бар ма? Әлде мен өзім ғана сондай адамым ба деген қызық сұрақтар туындай бастады. Сондықтан осы бір кішігірім комьюнити қауымдастық құрудағы ең басты сұрақ, мен сияқты жандарға ыңғайлы қауымдастық құра аламын ба деген сұрақтан басталды десек болады. Негізгі қағидалар осы қауымдастық құрудағы көбірек деп есептейміз, бірақ соның бесеуіне бүгінгі күні маңызды деп есептеймін, соған көңіл бөлім келіп отыр. Кішігірім жоспарымызға қарайтын болсақ, осы 5 қағидаға көңіл бөлсек, біріншісі ол KYC, өз клиентіңізді немесе өз тұтынушыңызды біліңіз. Негізгі ол KYC сөзі көптеген қаржы финанс банктарға арналған болатын, алайда бүгінге оны біз адаптивті түрде презентациямызға қосық десек болады. Екіншісі ол спамды бақылау, яғни группаңыз, ортаңыз өскенде бір кішігірім әртүрлі адамдар келе бастайды. Және олардың спам ретінде келуі әртүрлі қызық жағдайлар бола бастайды. Сонымен біз қалай күрестік, ол үшін не жасадық туралы айтамыз. Үшіншісі байланыс арналары, яғни каналы коммуникации. Олардың маңыздылығы және олар бізге қандай нәтиже алып келгендігін не сөз жүргіземіз. Төртіншісі жүйелі іс шаралар жасау. Олардың маңыздылығы мен бізге қалай үлес қосқандығы туралы айтып өтеміз. Сонымен бесіншісі ынтымақтастық, яғни коллаборация, оның маңыздығы және бүгінгі күнге бізге қандай мүмкіндіктер мен нәтижелер алып келгеніне көз жеткіземіз. Бірінші қағида ол клиентіңізді біліңіз, яғни өзі сізге келіп отқан тұтынушыңыз, немесе қызмет атқаруыңыз мүмкін, сервис, бір продукт жасауыңыз мүмкін, сол кездегі сізге келіп отқан адамның портретін, яғни юзер персонасын білген өте жөн. Екіншісі ол келу арналары, сіз туралы қайда білді, сізді қайдан көрді, және сізге келу арналарының маңыздылығына өте жақсы мән берген жөн. Үшіншісі ол сауалнама, discovery, немесе опросник десек те болады. Ол өзіңізде, ортаңызда жиналған адамдардың портретін анықтау, олардың қандай мәселесі бар, мұқтаждылығы бар, сол жайларын білу. Төртіншісі one-to-one маңыздылығы. Ол оны біз опционалды түрде деп есептейміз, алайда көптеген адамдардың өзіңіздің ішіңізде білуілерің нешеде болады деген сұрақтарды көрген шығарсыздар. Яғни чат тарихын оқымайды, история чаты оқымайды, бірақ өз сұрақтарын сұрап, қайда болады, неге болады деген көптеген түсініксіз сұрақтарға сөз жол береді деп айтсақ болады. Сол топ адамдардың өзімізге қарап, бірнеше қызық тұжырымдама жасау үшін сауалнамадан кейін осындай бір қызық жауаптар ала бастадық.
Сауалнама 400-ден астам адам толтырған болатын, өзіміздің тобымыз өсе келе, олардың неліктен бізге келгені туралы біз үшін де маңызды бола бастады. Біріншісі, ол бірнеше проектте курста болған адамдардың, жобадан келген адамдардың басқа адамдармен бір қауымдастық шеңбер құру болып табылды. Екіншісі, тәжірибе алмасудың болмауы, яғни көптеген компанияда жалғыз продукт болуымен оның көптеген проблемалар, мәселелерге жол беруі және оның кімен қалай шешетінін білмеуі. Сол үшін олардың орта іздеуі бізге келуі болып табылды. Үшіншісі, пікірлес адамдармен шеңбер құру. Круг единомышленников десек болады орысша. Ол біздің өзі сияқты адамдармен бір жетілу, мансаптық жолында өсу, карьералық жолындағы бір табыстарын көбейту деген мәселелермен келген болатын. Төртіншісі, бір іске негізделген, немесе бір проблемаға негізделген іс-шаралар, ол яғни мысалы компанияңызда амплитуданы қосқыңыз келеді. Сол бәлкім бір IT саласындағы мамандар білет деген сұрақтармен келуі. Ол немесе арзан бэкендерларды қайдан табам деген сұрақтармен де келуі мүмкін. Бірақ оларға біз келмеңдер дейміз, өйткені арзан бэкендерлер жоқ деп айттық. Бірақ алайда өзіміз үшін осындай әртүрлі жауап сұрақтармен келетін адамдарға да біз ашықпыз. Ал осының бәрінен кейін бірінші қағида бір өзіміз үшін бір кішігірім тұжырымдама жасайтын болдық. Біріншісі, біз өзіміз ішінара ғана дами бастадық. Басқа ешкімді білмейміз, басқа ешкіммен бірге жұмыс істемейміз. Сол үшін біз қауымдастығымыздың басқа қауымдастықпен ынтымақтастық, яғни коллаборация жасау керектігін түсіне бастадық. Екіншісі, жаңа арналарды зерттеу. Яғни біз кішігірім офлайн және телеграм чатта бармыз, сонымен ғана жетілдіре бастадық. Басқа әлеуметтік желілер, яғни социальные сети бізде болмады. Үшіншісі, топты өзіміздің қызметімізді сату каналы ретінде, канал продаж ретінде ғана қарай бастадық. Ол да өзіміз үшін дамып жатқан топтың дұрыс болмауына көз жеткіздік. Төртіншісі, ол монотонды мазмұн. Яғни бір түрлі монотонды мазмұнды тақырыптар, ешқандай басқа әртүрлі креативқа бермеген жолдарымызға тоже көз жеткіздік. Тоже деп айтып отырым. Екінші қағида, спам. Спамды бақылау, яғни көптеген достарымыз өздеріңізде, мүмкін өздеріңізде спам жасаған болатынсыздар, бірақ сол туралы біз қандай бір жүйелік системді түрде кішігірім жауап таптық. Біріншісі, өзіміздің топтарымызда бізде дүйсенбі күні ол мем күні. Егер әртүрлі қызықты мемдер болатын болса, біз дүйсенбі күні бәрі жібереді, көңіл күйлерін көтереді, өйткені дүйсенбі жұмыс аптаның ең қиын күні деп есептейміз. Екіншісі, сейсенбі интеграция күні. Осы күні спамдар, сатулар, әртүрлі мастермайндтар болсын, әртүрлі беретін курстардың мүмкіндіктері болсын, соларды біз барлықтармен жұмыс беруге жол береміз. Сенбі күндері біз таңғы ас және тауға шығуды офлайн ретінде ұйымдастырамыз. Және соңғысы ол кездесу кофе, кездесу кофе десек те болады, рандом кофе, one-to-one, жекпе-жек кездесулерге біз осындай бір қызық гипотеза ретінде Google Sheet-та бір сауалнама аштық, опросник. Сол соңғы екеуі бізге өте пайдалы болды. Сол 2-1.5 ай ішінде 8 адам бізге өзіндік жылы лебіздерін білдіріп, рахметтерін айта бастады. Ол адамдар сол топтың ішінде өзінің жұмыс беруші продакт менеджерлерін немесе директорларын тауып алып, солардан жақсы бір нетворкинг десек болады. Өзінара пікірлес болып жұмысын таба бастады. Біз үшін ол үлкен жеңіс деп есептейміз. Яғни біздің гипотеза ретінде тапқан жай ғана ұсынысымыз адамдардың өмірін өзгерте бастады. Сондықтан біз ол кішігірім жасаған ісімізді ары қарай жалғастыруға біраз күш бере бастады. Сол мен екінші қағидамды тәмамдап, үшінші қағидаға көшкенде, ол байланыс арналары. Яғни біз өзіміздің тобымыздың байланыс арналарын 5 түрінде білеміз. Ол әлеуметтік желілер, яғни Telegram, LinkedIn, Instagram, YouTube және Nokia-ны офлайн ретінде қолдандық. Connecting people болғандықтан сол офлайн арналары деп білеміз. Алайда тек қана офлайн арналары ретінде ғана білмей, әр берілген байланыс арналарына, каналы коммуникация, оған біз метрика бере бастадық. Яғни бір кішігірім метрика, сол метрикаға байланысты біз өз ісімізді де жасайтын болдық. Яғни Telegram үшін ол week over week messages, аптадан аптаға көшкен және жазылған сообщениялар немесе хабарламалар десек те болады. Екіншісі, LinkedIn, ол impressions және SSI. Impressions ол сіздің жазған постыңыздың қанша адам көрді, қанша адамға дейін жеткендігін қарау. SSI ол LinkedIn-нің өзінің сату индексі деп білсеңіздер болады. YouTube-та ол біздің ай сайын жазылған months over months
subscribers, яғни ай сайын жазылған сіздерге парақш, сіздің YouTube парақшаңызға жазылған адамдардың саны деп білсеңіздер болады. Соңғысы Instagram-ға көшетін болсақ, ол accounts reached, кішкене LinkedIn-нің impressions-ына ұқсас, алайда LinkedIn-дағы ол бір берілген постқа болса, арналған посттың көрген адамдарының саны болса, Instagram-да ол негізгі аккаунтыңыздың жалпы ауқымды қанша адам бір ай, бір апта ішінде көргендігі көрсетіледі. Осы метрикаларға біз көңіл бөліп, соған байланысты іс-шаралар жасайтын болдық. Ал енді сол әр арнада өзінің температурасы бар. Сол әр арнаның өз температурасы бар, ол біз өзіміз ішінде бір қызық мағлұмат болды деп есептейміз. Ол бөлме температурасын үшке бөлдік. Ол суық, жылы және ыстық. Неліктен? Суық арналар ол негізгі әлеуметтік желілер. Өйткені, мысалы, сізді бірінші рет адам көруі мүмкін, сіз онда ешқандай қызметіңізді сата алмайсыз. Сіз тек қана мағлұмат түрінде, информация бір ақпараттық түрде ғана бере аласыздар. Екіншісі, ол жылы температуралы бөлме, ол негізгі бір кішігірім чаттар болуы мүмкін, онлайн іс-шаралар болуы мүмкін, ол адамдарды сізді бірінші рет көрген болуы мүмкін. Сондықтан сізге келіп, біраз кішкене кредит доверие десек болады, ол адамдарда сіз туралы біраз мағлұмат бар екеніне көз жеткізеді. Үшіншісі, ол ыстық арналар, ол арнайы кездесулер, арнайы вебинарлар десек болады. Ол жерде сіз бір жылы тақырып қозғау, өйткені сол кезде адамдар бір-бірімен таныс болуы мүмкін, олардың қайта-қайта танысуының қажеті жоқ. Ол кезде сіздер арнайы бір мәселеге байланысты өздеріңіздің берген тақырыптарына сөз қозғайсыз. Төртінші қағидаға көшетін болсақ, ол жүйелік жиналыстар. Яғни біз байланыс арналарын өзіміз үшін білдік. Ол бес байланыс арналары бар. Сол байланыс арналарына байланысты біз енді ол әр арнаны жүйелі түрде бір іс-шаралар жасау, ол гипотезамыздың ары қарай қалай дамитынына көз жеткізе бастадық. Негізгі сол төртінші қағидамызды үшке бөлсем болады. Біріншісі ол тақырыптық кездесулер, яғни доклады, яғни бір проблемаға байланысты ол мәселені шешу жайлы бір экспертті немесе бір IT маманын шақыру, сол жайлы бір дискуссия жасау болып табылады. Екіншісі, біз өзіміз үшін кішігірім 200 адамдық митап жасаған болатынбыз. Сол митапта әр кросс IT саласындағы мамандарын шақырып, бір-бірімен қызықты алмасулар да өзінің жемісін берді десек те болады. Үшіншісі, ол сынақ түрдегі кездесулер. Сынақ түрдегі кездесулер ол гипотеза ретінде бір тестовый ивент десек болады. Тестовый ивент ол, мысалы, біз үшін speed networking болды. Енді қазір fail up night болуы мүмкін. Мысалы, ол сынақ түрінде жасалған ивенттер бізге басқа аудиториядан келетін адамдарға да мүмкіндік береді. Кішігірім осы 1.5-2 ай бұрын жасаған митапымыздың қорытындысын айтатын болсақ, ол негізі бізге үлкен бір жемісін әкелді десек болады. Осы 2 ай ішінде 15-тен астам адам, 16-17 қателеспесем, бізге өзінің жылы лебіздерін білдіріп, өздерінің скрин ретінде де жұмысқа орналасқан едім, сіздер арқылы осы адамдарды көрдім, таптым, сөйлестім деген рахметтерін айтып жіберді. Біз үшін ол үлкен жетістік деп есептейміз. Екіншіден, LinkedIn-нан көріп және бізге жекеше жазған, жеке парақшаларымызға жазған адамдар бірлесіп бір проект немесе жоба десек болады, сол бірлескен жобаларды да бастап жатыр. Үшіншісі, ол біздің өзіміздің нарықтағы визибилитимізді көтере бастады. Яғни бізге үлкен компаниялар бірге қауымдастық жасайық деген көптеген ұсыныстар келе бастады. Сол төртінші қағидадан сол ынтымақтастыққа көшетін болсақ, ынтымақтастық, естеріңізге сала кетейін, ол коллаборация, партнерство десек болады. Сол ынтымақтастыққа көз жеткізсек, Қазақстанда қазір көптеген ішінара жақсы ынтымақтастық одақтар, орталар бар десек те болады. Солардың көрі бүгін келіп отқан колеса конус десек болады. Сол ынтымақтастық топтармен біз бірнеше кішігірім коллаборация жасайтын болдық. Оның ішінде Алматы IT Community, БЦК компаниясы, бірнеше универлер, Астана Хаб және тағы да ірі IT компаниялар да бар. Кішігірім сол іс-шаралардан біздің фотоларымыз, өкінішке орай барлығы сыйып жатқан жоқ, бірақ одан өте сол ынтымақтастық жасағанның пайдасы біз үшін өте үлкен деп есептедік. Өйткені сол жарты жыл, жеті ай ішінде біз үшін көптеген адамдар да өзінің жұмыс табу, жұмысқа орналасу жайларын көріп отыр. Олардың да бізге ішінара жіберген жеке хаттары, алғыстары да скринда көре аласыздар. Және де сонымен қоса адамдар да өзінің пікірлес
алмасу адамдары, яғни единомышленникенде таба бастады, оларға да өз пайдасын беріп, оның аутпуты ретінде бір бірлескен жоба ретінде көріп отырсыздар. Және өзіміздің де қызмет етуімізге де лидтарды жіберіп, ішінара осындай қызықты бір нәтижеге алып келіп отырғанына көз жеткіздік. Сонымен сол. Сонымен не деймін де. Бақытты болсын. Енді Product Bee қауымдастығы бізде қазір өсіп жатырмыз. Бізде 5000-дай адам бар. Бұл тек қана өзіміздің тобымыз емес. Біздің қауымдастық топтарымызды қоса 5000-10000-ға дейін жетіп жатыр. Оны не үшін жасап жатырмыз? Не үйрендік содан? Не үшін жасап жатырмыз? Нені үйрендік? Осы болсыны бәрін не үшін жасап жатырмыз? Тек қана сату арнасы ретінде ғана есептейсіздер ме? Қазір бәрі 91, бәрі скриптонит, бәрі өз тобын жасағыз келеді, бізге ол да керек пе, қаншалықты керек деген көп сұрақтары туындап жатыр. Яғни, офлайн кездесулерге қатысу өте маңызды. Бүгінгі өздеріңіз келіп отырғандай, офлайн кездесуінің эмпатия ретінде адамдармен бірінші рет көрісу, олармен ой алмасу өте маңызды екеніне көз жеткізу. Екіншісі, дайджесттер жазу, яғни, не үшін келу, қандай түйінмен, тұжырымдамамен кеттіңіз, қандай нәтижеге келдіңіз, олар да өте маңызды. Үшіншісі мен төртіншісі өте ұқсас, яғни бұнда көптеген компаниялар өзінің жұмысын, өзінің HR брендін сату, яғни өзіне орналасатын жұмыскерлерді іздеу өте маңызды болып табылады. Бұл слайдта оң жағында Даннинг-Крюгер несі бар, кішігірім Даннинг-Крюгер эффекті біздің өзіміздің басымыздан өткен, басында біз бәрін білеміз, сол группамызды жасаймыз деп көптеген нәрселерді жасадық. Алайда кейінірек біле тұра өзіміздің аудиториямызды, өзіміздің тұтынушыларды біле тұра іштеңе білмейтін екенімізде көз жеткізе бастадық. Одан кейін қазір бір кішігірім дұрыс бір baby steps десек болады, кішігірім бір алдыға қарай жылжып, бір неше кезеңдерден өткеннен кейін өзіміздің дұрыс жолға бағытталғанымызға көз жеткіземіз деп үміттенеміз. Сонымен сөзімді тәмамдай тұра, нәтижелеріне көз жеткізетін болсақ, іс-шараларға нақты мақсатпен қатысу өте маңызды. Яғни бүгін Колеса Конф үшін не үшін келдіңіз? Колеса Конфқа не үшін келдіңіз? Біреумен кездесу үшін келдіңіз бе? Біреуді тыңдау үшін келдіңіз бе? Біреумен танысу үшін келдіңіз бе? Ол осы 2-3 сұраққа жауап беру өте маңызды. Өйткені сіз егер ешқандай тұжырымдамамен, мақсатпен келмесеңіз, сіз ешқандай нәтижемен шықпайсыз. Екіншісі жаңа идеялардың туындауы. Яғни сізге AI ұнайды мысалы, AI қазір бәріне ұнайды. NFT ұнайды, бұрынғы NFT-лар қазір AI-ға көшіп жатыр. Мысалы, сіздерде өзінің круг единомышленников, яғни айтып өткен пікірлес шеңберді құруға өте маңызды партнерлар, серіктестерді таба аласыздар. Үшіншісі, ол гипотезаларды жан-жақты зерттеу, ол өзіңіздің компанияңызда болсын, өзінара сізде пайда болған продукт, яғни өзінің өнімдеріңізге байланысты, біздің де осы құрып отқан қауымдастыққа көп қызықты жан-жақты гипотеза тексеру маңыздылығын да өзіміз үшін нәтижеге алдық. Және соңғысы, мүмкін ең бастысы, ол қауымдастықтағы мәселені шешу. Яғни группа ради группы емес, чат ради чата емес, ол бір мәселе үшін жасау болып табылады. Біздің басты мақсатымыз ол адамдарға жұмысқа орналасу болып табылады, адамдарға өзінің профориентациялық, өзінің мансаптық жолындағы бағытын көмектесу. Және сонымен қоса ең бастысы адамды бақытты қылу болып табылады. Әрине, ол миссия ретінде сөз қозғалуы мүмкін, алайда біз үшін ол өте маңызды. Және де сіздер де өздеріңіз кішігірім орта қауымдастық құратын болсаңыздар, соған да өте көп мән беріңізге тілектеспіз. Өйткені ол сіздерге де сондай адамдардың келуіне қатты көмектеседі және жылы лебіздерін көрсетеді. Сонымен сол, менің контактым осы. Сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Телеграм чат, телеграм каналым бар. Және де сыртта қазір бір 30 минуттай тұрамыз. Сұрақтарыңыз болса, келіңіздер. Сіздермен сөйлесуге қатты қуаныштымын. Кішкене қобалжып тұрмын, қазақша сөйлесіп тұрмын. Көп уақыт болмады қазақша сөйлескеніме, алайда осы бүгін мұндай мүмкіндік беріп отқан Колеса компаниясына да көп рахмет.